Областта интернет алаяқтық жиілеп кетті. Осылай деген полиция қызметкерлері кезекті профилактикалық шараға білек сыбана кірісті. Киберпол деген топ құрылып, көше-көшені үйді аралап жүр. Кезеккен адамға әккі алаяқтардың жаңа айлаларын түсіндіруде. Көп білген адам қуылардың құрығына да түсе қоймайды. Почитайте, ознакомьтесь, пожалуйста. Не разговаривайте с посторонними лицами, не ведитесь. Сразу, если позвонили к вам сотрудники якобы банка, сразу трубку бросайте, короткий разговор. Банктен қоңырау шалу әдетке әрекет болса, жаңа айла қандай сонда? Қазір ұялы байланс операторынан қоңырау шалу жиілеген. Телефон соғады да нөміріңіз ескірген дейді, оны пайдалануды жалғастыру үшін СМС-пен келген кодты айтыңыз дейді. Ары қарай іске екінші адам қосылады. Ол құтқарушымыз. Бұл жердегі әрекет банктегімен енді ұқсас келеді. Петропавл қаласы полиция басқармасы киберпол тобы бүгінгі таңда Петропавл қаласының ірі базарларында профилактикалық жұмыстар жүргізді. Петропавл қаласы полиция басқармасы ескертеді қала тұрғындарын. Интернет желісінде әлеуметтік желілерде күмәнді мәміле жасаудан бас тартуға, сатып алу, тауар сатып алу сату кезінде алдын ала ақша төлем жасамауға, келіспеуге, бөтен адамдарға ақшаны аудармауға, банк картасына келіп, банк картасының нөмірін, пин-кодты сондай-ақ ұялы телефонға келіп түскен құпия сөздерді ешкімге айтпауға ескертеді. Облыс орталығында бір айдың ішінде интернет алаяқтарға 40-қа жуық адам алданып қалған. Көбіне қулар өздерін ұялы байланыс операторының өкілімін деп таныстырған. Данаш Хамзина облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.